morning, all students. Let's begin our lesson. The topic of lecture is Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz inequalities. Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz теңсіздігі. The objective of the lesson: formalize the concepts of Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz inequalities for two and n variables and the abilities to present their proofs in English. Plan of lecture: firstly, Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz inequalities for two positive numbers. Secondly, generalization of the Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz inequalities. Бүгінгі дәріс сабағымыздың мақсаты екі айнымалы үшін және n айнымалы үшін Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz теңсіздігінің негізгі ұғымдарын түсіну және олардың дәлелдеулерін ағылшын тілінде айта білу дағдыларын қалыптастыру. Дәріс сабағымыздың жоспары: бірінші, екі айнымалы үшін Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz теңсіздігі. Екінші, Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz теңсіздігінің жалпыланған түрі. You can use the following reference and the electronic resources. Сіздер бұл сабақта келесі әдебиеттерді және электрондық ресурстарды қолдана аласыздар. According to the plan of the lecture, we will consider the Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz inequalities for two positive numbers. The Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz inequalities, also known as the Cauchy-Schwarz inequality, is one of the most important inequalities in mathematics. We study the same inequalities whose proofs involve the Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz inequality. But firstly, let's prove the simplest case of the Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz inequality for arbitrary number a1, a2, b1, b2. Let's consider the vectors a and b with coordinates a1, a2, b1, b2. We know the scalar product of two vectors defined by the formula. Then, let's estimate the absolute value of the scalar product vectors a and b. Then we have following inequality. Next, in other hand of the inequality, we using the absolute value of the vector. Next, we obtain the inequality number 3.1. Inequality 3.1 is simplest formulation of the Cauchy-Bunyakovsky inequality for arbitrary number a1, a2, b1, b2. Note that inequality 3.1 equality holds if only if performed the following equality. Енді дәрісіміздің алғашқы бөлігі Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz теңсіздігін екі айнымалы үшін қарастыралық. Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz теңсіздігі көбінесе Cauchy-Schwarz теңсіздігі деген атпен белгілі. Бұл теңсіздік математика теориясында ең маңызды теңсіздіктердің бірі. Енді осы Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz теңсіздігін дәлелдеудің ең жеңіл бір түрін ғана қарастырамыз. Ол үшін алдымен Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz теңсіздігінің кез келген A1, A2, V1, V2 сандары үшін орындалатынын дәлелделік. Ол үшін A және V екі векторын қарастыралық. Бұл екі вектордың координаталары сәйкесінше A1, A2, V1, V2 сандары болсын. Екі вектордың скаляр көбейтіндісі формуласын қолдансақ, бұл скаляр көбейтіндіні арғарай бағаласақ, келесі түрдегі теңсіздікті аламыз. Бұл жерде косинус функциясының ең үлкен мәні бірден артық болмайтыны ескерілген. Әрі қарай бұл теңсіздікті ықшамдасақ,
Яғни, вектордың абсолют шамасының формуласын қолдансақ, біздер 3/1 түріндегі теңсіздікті аламыз. 3/1 түріндегі теңсіздік Каши-Буняковский-Шварц теңсіздігі деп аталады. Яғни, А1, А2, В1, В2 сандары үшін Каши-Буняковский-Шварц теңсіздігі деп аталады. Бұл теңсіздік тепе-теңдікке айналады, егер мына түрдегі шарт орындалса. Яғни, А1 көбейту В1 азайту А2 көбейту В2 тең 0. Let's consider the second part of our lecture. Generalization of the Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz inequalities. The following generalization of the inequality 3.1 for arbitrary numbers a1 and so infinitely an and b1 and so infinitely bn is called the Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz inequality in the form 3.2. And we rewrite this inequality by using symbol sum. We obtain the following inequality in the form 3.2 prime. Firstly, let's prove the inequality 3.2 for the non-negative numbers a and b. Дәрісіміздің екінші бөлігі Каши-Буняковский теңсіздігін жалпылауды қарастыралық. Ол үшін алдыңғы бөлікте қарастырған 3/1 теңсіздігін А1 тағы сол сияқты АН, В1 тағы сол сияқты ВН сандары үшін қайта жазамыз. Сол кезде біз 3/2 түріндегі теңсіздікті аламыз. Бұл теңсіздік Каши-Буняковский-Шварц теңсіздігі деп аталады. Әрі қарай қосынды белгісін қолданып, бұл теңсіздікті ықшамдап 3/2 штрих түрінде қайта жазуға болады. Енді бұл 3/2 формуласын, яғни Каши-Буняковский-Шварц теңсіздігінің жалпы түрін дәлелдеу үшін алдымен теріс емес А1 тағы сол сияқты АН, В1 тағы сол сияқты ВН сандарын қарастыралық. Let's prove the inequality Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz. Let's consider the following number. We can rewrite this number in the following form 4k plus 1. Next, we simplify this expression by using the Cauchy-Schwarz inequalities for two numbers in the form 3.1. We obtain the following inequality. Next, we rewrite in the following form. Then, we obtain the generally following inequality. Енді жалпыланған Каши-Буняковский-Шварц теңсіздігін дәлелдейік. Ол үшін xk түрінде мына санды алайық. Әрі қарай k плюс 1 мәнінде бұл сан мына түрде жазылады. Енді бұны әрі қарай түрлендіріп, келесі түрде жазалық. Яғни бұл жерде алғашқы k бөлігінің қосындысының түбір астында және оның квадраты түрінде алсақ, біз ешқандай өзгеріс алмаймыз. Яғни бұл жерде тепе-теңдік орындалады. Енді әрі қарай екі санға арналған, алдыңғы бөлікте қарастырған 3/1 түріндегі Каши-Буняковский теңсіздігін қолданып, біз мына түрдегі теңсіздікті аламыз. Бұл теңсіздікте алғашқы xk белгілеуімізді қолданып, қайтадан мына түрде жазамыз. Нәтижесінде біз келесі түрдегі бағамды аламыз. Next, summing these inequalities, we deduce that inequality and we rewrite in the form because we take squared both sides this inequality, we end up obtaining the following inequality. Now let's consider the arbitrary real numbers a and b in the form. In this case, we can rewrite the following inequality. We using the property of the function of absolute value. The square of the any numbers is equal to the square of the absolute value of this number.
Then we get non-negative numbers and use the proven formula Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz inequalities for non-negative numbers in the first part. This ends the proof. Енді алдыңғы теңсіздікті, яғни соңғы алған теңсіздігімізді қосындыласақ, біз мына түрдегі теңсіздікті аламыз. Бұл теңсіздіктің екі жағын квадраттап, немесе біз оны қайтадан мына түрде жаза аламыз. Енді кез келген нақты мына түрдегі А, В сандарын қарастыралық. Енді бұл сандарды ары қарай мына түрде алсақ, бұл жағдайда абсолют шамалы функцияның қасиетін қолданамыз, яғни кез келген санның квадраты оның абсолют шамасының квадратына тең болады. Сондықтан екеуін абсолют шамаға аударып тепе-теңдік түрінде жазамыз. Әрі қарай абсолют шамалы функцияның қасиеттерін қолданып келесі түрдегі бағамдаламыз. Сол кезде біздер осының алдында ғана дәлелдеген теріс емес сандар үшін Каши-Буньяковский теңсіздігінің орындалатындығы туралы дәлелденген мағлұматымыз бойынша біздер соңғы түрдегі мына теңсіздікті аламыз. Сонымен Каши-Буньяковский теңсіздігінің жалпы түрі кез келген нақты сандар үшін орындалатындығына көз жеткіземіз. Let's consider the alternative proof of the generalization Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz inequalities. We use the algebraic transformation, etc. We mark the expression from the right side hand to the left side hand by changing the sign to the opposite. This ends the proof. Енді жалпыланған Каши-Буньяковсky-Schwarz теңсіздігінің басқаша дәлелденуіне қысқаша ғана тоқталып өтелік. Біз алгебралық түрлендірулер қолданып Каши-Буньяковсky-Schwarz теңсіздігінің оң жағындағы мәнді келесі сол жағына қарама-қарсы таңбамен көшіріп, әрі қарай алгебралық түрлендірулер жасап, мына түрдегі қосындыны аламыз. Яғни қосындының ішінде екі санның айырмасының квадраты. Кез келген санның квадраты теріс емес болады деген ақиқат тұжырымды қолдансақ, бұл айырма теріс емес болады. Бұл Каши-Буньяковсky-Schwarz теңсіздігінің дәлелденгендігін көрсетеді. Let's consider the Cauchy-Schwarz inequalities in the angle form. For real numbers A1, A2, indefinitely AN, and B1, B2, indefinitely BN, are positive numbers, the following inequality holds. Then, with equality if only if fulfills the following equality. Енді Каши-Schwarz теңсіздігінің энгель түріндегі жазбасын қарастыралық. Ол үшін оң нақты А және AN тағы сол сияқты В1 және тағы сол сияқты VN сандарын қарастырсақ, келесі түрдегі, яғни 3/3 түріндегі теңсіздік орындалады. Бұл теңсіздік тепе-теңдікке айналады, егер мына түрдегі шарт орындалса. Now, let's answer the following fixed question. Write down the answer to the following question and send me until the end of the lecture. Енді дәрісіміздің соңында келесі түрдегі бекіту сұрақтарына жауап жазалық. Ол үшін сіздер ағылшын түрінде әрбір сұраққа жауап жазып, дәріс сабағы аяқталғанға дейін маған жіберу керексіздер. Бұл сұрақтарды сіздерге қысқаша түсіндіріп өтетін болсам, бірінші сұрақта сіздер екі вектордың скаляр көбейтіндісі формуласын ағылшын тілінде өз сөздеріңізбен жазу керексіздер. Екіншісінде Каши-Шварц-Буньяковский теңсіздігін жалпы түрін тағы да өз сөздеріңізбен ағылшын тілінде жазу керексіздер. Үшіншіде сіздерге мынандай сұрақ қойылады. Каши-Буньяковсky-Schwarz теңсіздігі кез келген сандар үшін орындалады ма? Неліктен? Let's consider the first question.
Write down the formula of a scalar product of two vectors in words in English. Second question, write down the formula of the Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz inequalities written in the generalization form in words in English. Third question, does the inequality Cauchy-Bunyakovsky-Schwarz calls for any number? Why? The lesson is over. You might be free. Goodbye. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.